Армысыздар ағайын, тікелей эфирде сұхбат хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Біздің бүгінгі хабарымыздың қонағы белгілі мемлекет қайраткері академик Мұхтар Құл-Мұхаммед ағамыз. Мұхтар Абрарұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Көптен бері көрінбей кеттіңіз. Әңгімемізді қазақи дәстүрмен амандық саулықтан бастасақ. Рахмет. Енді баяғыда сіз екеуміз бала кезімізде оқыған батырлар жырында бір сөз болушы еді ғой. 6 жаста ат жалын тартып мініпті деп. Иә. Мен енді 6 жасымда қолыма алғаш қалам ұстаған екен. Содан бері қарай сол қалам деген қаруымды қолымнан тастаған емеспін. Құдай маған үлкен бақыт бұйыртты. Ол бақыт ұлы ұстаздарға жолықтырды. Сөйтіп мен мынау академик тарих ғылымының докторы, профессор, үлкен мектеп қалыптастырған Манаш Қабашұлы Қозыбаев деген ұлы ғалымның шәкірті болып, орыс энциклопедияларында қазақ тарихы деген тақырыптан кандидаттық қорғадым. Одан кейін алаш қайраткерлерінің саяси құқықтық көзқарастары деген тақырыптан академик Салық Зимановтан докторлық қорғадым. Сол ұстаздарымның алдында менің әлі күнге дейін өтелмеген қарызым бар, парызым бар. Соны өтейін деп осы кейінгі 3 жылдың ішінде академик Салық Зимановқа арналған Ақсарағат деген бір монография жаздым. Одан кейін мынау орыстың осы заманғы шовинистері, анау Никонов дейтін бар, Федоров дейтін бар, қазақ жері, ол біз сендерге сыйлыққа бергенбіз, бізден алғасыңдар деген сияқты сандырақ әңгімелерді айта бергеннен кейін, Верниді біз салып бердік дегеннен кейін, Алматының жеті қабаты деген тағы бір кітабымды аяқтадым. Оның мақсаты, мынау екеміз білетін алтын адам, 2500 жыл бұрын пайда өмір сүрген адам ғой енді. Әрине. Сол өмір сүрген кезде Алматы ежелгі сақтардың қонысы болған. Орта ғасырларда бұл жерде дәулеті шалқыған үлкен қала болған. Міне соны дәлелдеу үшін сол жаңағы еңбегімді аяқтадым. Және бір аяқтаған еңбегім әкелі балалы әуезовтердің өмірінен жазылған Сараман жолы деген тағы бір кітабым. Міне осы үш кітаппен сіздің студияңызға есеп ретінде айтуыма болады. Ну, бәрекелді. 2 жылда 3 кітап деген өте жақсы өнімді жұмыс. Бүгін өзіңіз мемлекет басшысының қабылдауында болдыңыз. Енді құпия болмаса, әңгіме қандай тақырыптар жөнінде өрбіді? Енді мемлекет басшысының алдында болған әңгіменің құпия жерлері де болады, оның бәрін емес. Сізге сол белгілі әңгімелерді айтайын. Мысалы, осы өзіңізді күнде телевизордан көрсетіп отырыңыздар, өткен апта бойына Шанхай ынтымақтастығы ұйымына арналды деп айтуға болады. Ол бір кездері 96 жылы Шанхай бестігі деп құрылған болатын. Міне қазір соған 10 мемлекет мүше болды. Бұл ауызбен жай айта салуға болады 10 мемлекет деп. Егер осы 10 мемлекетте дүниежүзі халқының жартысынан астамы тұратындығын ескеретін болсақ, бұл әлемнің жартысына кем дегенде билігін жүргізетін үлкен халықаралық ұйымға айналды. Осы ұйымның саммитін Астанада өткізу және оны осындай тарихи саммит дәрежесінде өткізу, оның мүше мемлекеттердің санын көбейту және олардағы қабылданған құжаттардың бір ғана Астана саммитінің өзінде 25 құжат қабылданыпты. Енді бұл әлемнің тағдырына әсер ететін құжаттар ғой. Осындай саммитті өткеруге мүмкіндігі болған Қазақстанның зор әлеуетін көрсетеді. Соған басшылық жасаған Қазақстан Республикасы президентінің халықаралық деңгейдегі беделін көрсетеді. Барды бар деп айтуымыз керек. Міне сондықтан осы саммиттің төңірегіндегі талқыланған мәселелер жөнінде біраз әңгіме болды. Ал шындығында бұл саммитке Қазақстан басшысы үлкен дайындықпен келді ол. Бұл мұның алдында Сингапурға барды. Сингапурға барған кезде іссапармен барып, сонда үлкен лекция оқыды. Сонда мына әлемдегі алпауыт мемлекеттер ғана емес, орта державалардың да әлемдік саясатқа тигізетін әсері жөнінде үлкен әсерлі баяндама жасады. Мына Сингапурдың тәжірибесі деп дегенді біз көп айтамыз. Соны қортып отырып, осының оңтүстік шығыс Азия елдерінің экономикалық модель Қазақстанға не береді деген әңгімелерге дейін соның бәрін тегіс айтып шықты сол лекциясында. Жалпы енді осы Сингапурдың тәжірибесі туралы біз шынымен де көп айтамыз өзі. Ол өзі Қазақстанға қаншалықты дәл қазір тиімді? Өте бір қиындау сұрақ қойып отырсыз. Шындығында
Біз 30 жылдың ішінде Сингапурдың моделі туралы көп айттық. Үлкен Ли Куан Ю ақсақал біз тәуелсіздік алардан 1-2 ай бұрын осы Қазақстанға келді. Сол келіп, енді біз тәуелсіздіктің азақ алдында тұрмыз. Сол кезде мемлекет басшысына өзінің ағыл кеңестерін айтты. Ли Куан Ю былайша айтқан кезде сол мемлекеттің негізін салушы адам. 30 жыл басқарған сол мемлекетті. Одан кейін бір 15 жыл тағы бір премьер-министр басқарды да, одан кейін 20 жыл Ли Сян Ю дейтін сол жаңа кімнің Ли Куан Юдің баласы басқарды. Ол Кембридж университетін бітірген білімді азамат. Сонда әкелі балалы лилардың билікте болуы жарты ғасыр. Енді мұны демократияның үлгісі деп айтуға болмайды. Екіншіден, ол бір қала. Ұсақ түйек төңірегінде аралдар бар. Оның экономикасы Қазақстан сияқты алып мемлекетке үлгі өнеге бола алмайды. Бізге дайындап, дайын жолын ешкім бере алмайды. Біз өз жолымызбен жылжуымыз керек. Міне қазір адал Қазақстан, таза Қазақстан, Қазақстанның өз байлығын өзіне жарату, өз игілігін өзіне жарату деген жаңа жолды таңдадық қой енді. Осы жолмен жылжуымыз керек. Сингапур қанша мықты мемлекет болса да, ол бәр жағынан бізге үлгі бола алмайды. Керек десеңіз, Қасым Жомарт Кемелұлының бір айтқан сөзі бар еді. Оны айта беріп қайтесіңдер, ол семьялық корпоративтік типтегі мемлекет деген сөзді кезінде текеметін тіліп тұрып айтып қалған кезі болған. Сондықтан жақсы жағын алуымыз керек әрине, озық жағын алуымыз керек, бірақ өз жолымызбен дамуымыз керек. Солай деп ойлаймын. Жақсы. Енді жаңа өзіңіз мына орта державалар мәселесін жақсы қозғадыңыз. Осы мемлекет басшысы Евроньюсқа берген өзінің сұхбатында, сонда шыққан мақалада да осы орта державалардың дамуына соның әр қарайғы мәселелеріне байланысты өзінің ой-пікірлерін жеткізді. Және бұл енді мына Европаның даму жолына қатысты да өзінің негізгі тұжырымды ұсыныс пікірлерін айтты. Және олардың ішінде өзіміз сияқты, біз сияқты мемлекеттердің де бір осы әлемдік мәселелерді шешуге араласатын мүмкіндігі бар деген бір ойды айтып еді. Осыған байланысты сіздің де пікіріңізді естігім келеді. Дұрыс айтасыз. Оның сіз екеуміз совет заманында өмір сүрдік қой. Совет заманында мынандай ұғым болатын, сверхдержава дейтін. Ол екі мемлекет еді. Мына жағында Америка, мына жағында Совет одағы еді. Совет одағы құлағаннан кейін бір ғана сверхдержава қалды. Ал енді одан кейін мына Совет одағы 15-ке бөлініп кетті. Біз тәуелсіздігімізді алдық. Екінші бір ұғым шықты. Ол мына great power дейтін. Мына ұлы мемлекеттер деп айтуға болады. Негізінде power деген күш болып аударылады. Оған мына Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне мүше 5 ел. Мысалы, Ресей, Қытай, Америка, Франция, Ұлыбритания. Бірақ енді Евросоюз өз бір мемлекетке біріккеннен кейін 450 миллион халқы бар. Бұларды жеке деп айтуға болады. Енді осылардан басқа да мемлекеттер бар ғой жер бетінде. Әрине. Енді осыларды кейінгі кезде әлемдік политологияда, саясаттануда middle power деп айтатын болды. Орта күш. Орта державаларымыз осы ғой. Орта державаға бұрын Қазақстан кірген жоқ болатын. Орта державада кім бар? Жаңағы Евросоюзға, Америкаға, Ресейге, Қытайға кірмейтін 1,5 миллиард халқы бар. Индия бар. Үндістан бар. 300 миллионға жуықтаған Индонезия бар. Атақты мұсылман мемлекет Сауд Аравиясы бар. Анау Америка құрлығында Бразилия бар. Мына жағында Мексика бар. Халқы 100 миллионға жуықтап қалған мына Түркия, Египет сияқты мемлекеттер бар. Міне осылардың қатарына өзінің даму жөнінен, әлемдік саясатқа әсер ету мүмкіндігі жөнінен Қазақстанда кіріп отыр. Міне Қазақстанға алдында сарапшылар кіргізген оны. Ал енді осы жолғы саммит кезінде әлемдік елдердің лидерлері, жаңағы Қытайдың басшысы мысалы, Си Цзиньпин. Қазақстан орта дәрежедегі мемлекет ретінде танылды деп айтты. Бір. Екіншіден Қазақстанның орта дәрежелі мемлекет ретіндегі әлемдік саясатқа тигізетін әсері мен ролі күн сайын артып келе жатыр деген екінші бағаны берді. Мінекей осы тұрғыдан алған кезде қазір Қазақстан орта дәрежелігі дамыған орта держава деген статусқа толығымен ие болды. Оны дәл осы саммит дәлелдеп берді. Дұрыс айтасыз.
Енді осы жаңа өзіңізде қозғадыңыз Астана саммитіне байланысты. Енді өзіңізде кезінде мемлекеттік хатшы болдыңыз, мына Сенаттағы халықаралық қатынастар жөніндегі комитетті басқардыңыз. Мемлекетіміздің бір қайраткерісіз. Жалпы енді осы Шанхай ынтымақтастығы ұйымы саммитінде талқыланған мәселелерге байланысты, өту барысына байланысты өз пікіріңізді айтсаңыз. Енді жаңа да айтып өттім ғой, бұл саммит ешбір әсірелеусіз тарихи саммит болды. Оның жаңағы қатысқан мемлекеттің басшылары Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше елдер бір басқа да, оған бақылаушы болып мүшелікке кіруге дайындалып жүрген қаншама мемлекет бар. Бұған қоса серіктес мемлекеттер де саммит. Серіктес мемлекеттер де бар. Тіпті сол 13-сі болып қазір Беларусия кіріп отыр ғой енді. Сонда егер болашақта мына Шанхай ынтымақтастығы ұйымының дәл осы саммиті бұл ұйымның болашағының зор екендігін көрсетіп беріп отыр. Неге? Мысалы, қазір әлемде мына өзі Евроньюсқа берген мақаласында Қасым Жомарт Кемелұлы әлемдегі үш үлкен қазір қақтығысты мәселелер төңірегінде әңгіме қозғады. Оның біреуі Ресей мен Украинаның арасындағы болып жатқан соғыс деп ашық айтайын мен оны. Әрине. Соғыс. Екіншіден мынау Газадағы катастрофа. Оны да ашық айту керек. Қазір бүкіл дүние жүзі алаңдаушылық білдіріп отыр. Тек мұсылман әлемі ғана емес. Немесе мынау тынық мұхит дағы шиеленісті жағдай. Осының бәрін шешуге Біріккен ұлттар ұйымы қауқарсыздық танытып отыр. Бұрын Біріккен ұлттар ұйымы мұндай мәселеге батыл араласатын және өзінің миссиясын жіберетін, соғыс басталғаннан кейін бір жылға жеткізбейтін уақыттың ішінде оны тоқтатуға әрекет жасайтын, тіпті тоқтатып, тоқтаған кезде сол жерге өзінің әлгі көгілдір каскалар деп аталатын Біріккен ұлттар ұйымының күштерін енгізетін. Ана жақтан олар қауқарсыздық танытып отыр. Міне осындай жағдайда Шанхай ынтымақтастығы ұйымы сияқты беделді ұйымдардың қатысуы керек. Ал енді Қасым Жомарт Кемелұлы мақаласының екінші бір ерекшелігі, мұндай мәселелерді шешуге бұрынғысынша ұлы мемлекеттер ғана емес, алпауыт мемлекеттер ғана емес, жаңағы middle power, орта державалар араласу керек. Өйткені олардың тағдырына қатысты дүниелер шешіліп жатыр. Біздің іргемізде болып жатыр. Я болмаса бізбенен экономикалық одақтардың арасында болып жатыр. Тіпті басқаны былай қойғанда, кеше кеңес одағы кезінде бізбен бір Совет одағы атты мемлекеттің құрамына кірген мемлекеттердің территориясында өтіп жатыр ғой. Мінекей сондықтан ол кісінің айтып отырған мәселесі, әлемдегі кез келген қақтығысты мәселені Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің 5 мемлекетінің біреуінің вето қойып тоқтатып тастап, біреуінің оны қайта көтеріп, қағаз бастылық жолмен шешпеу керек. Оны сол мемлекеттердің араласуымен, орта державалардың тікелей араласуымен шешу керек деген мәселені көтерді. Және оның бұл сөзі осындай қақтығысты нүктедегі мемлекеттердің өзіне де басшыларына да жетіп жатқан сияқты. Жақсы. Енді осы Астана саммиті кезінде жаңа айтып отырмыз ғой, әлемдегі жаңа өзіңізді атап өттіңіз, осы түйткілді мәселелер жан-жақты талқыланды. Осының барысында мысалға осы саммиттің кезінде мына бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтауға осы платформа қалай әсер етті деп ойлайсыз? Осыдан кейін де мысалға түрлі сарапшылар әртүрлі пікірлер білдіре бастады ғой. Қандай нәтижеге қол жеткізді, қандай мәселе талқыланды дегенде, енді жан-жақтан ақпараттар қазір жарияланып жатыр. Осы ойлармен де танысқан шығарсыз, қандай пікіріңіз бар? Оны дұрыс айтып отырсыз. Мына өзі кез келген мәселе бір-бірімен қабаттаса байланысып жатады ғой. Саясат экономикамен байланысып жатады. Экономика халықаралық қатынастармен байланысып жатады. Мысалы, біздің Қазақстан өзі мынау мұхитқа шығатын жолымыз болмаса да, Құдай бізге ұлан байтақ территорияны, жерді берген. Қазір әлемдегі екінші экономиканың деңгейіне жеткен Қытай экономикасы өзінің тауарларын мына Еуропаға қарай шығарғысы келеді. Еуропадан бері қарай алғысы келеді. Сондықтан Қытай Еуропаға инвестиция салғысы келеді. Ал оның бәрі ана мұхитты айналып жүру емес, мына құрғақтағы территориямен жүруге мүдделі. Әрине. Міне осы жағынан келген кезде мына мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлының мына Транс-Каспий жүк тасымалдау магистралі
жөнде үлкен идея айтты. Бұл идея неде? Мысалы, Қытайдан шығатын тауарлар контейнерлі жолмен Ақтаудың құрық портына келіп жетеді. Одан ары қарай Бакуге теңіз жолымен барып, Бакуден ары қарай мысалы Түркияға, қазір Грузия арқылы кетіп атыр, енді болашақта Әзербайжанның Арменияның арасында қақтығыс мәселесі шешілетін болса, оңтүстік Армениядағы Зангезур дейтін бір коридор бар. Сол арқылы Түркияға шығып, Түркия мен Еуропаға шығып кетейін деп тұр. Қазір бұлар Грузия арқылы айналып, Түркия арқылы шығып атыр. Өмірдің өзі бір-бірімен байланысты ғой енді міне. Сондықтан мынау мемлекеттердің қатысқан мемлекет басшыларының айтқаны экономикалық әріптестік. Қазақстан мен мысалы Қытайдың арасында 41 миллиард болатын болса, Си Цзиньпин айтып қалды, осыны екі есеге дейін ұлғайту керек. Мен оны Қазақстанның ұлғайтуға шамасы келе ме, келмей ме білмеймін. Бірақ ана кісінің айтқаны сол ел үшін заң. Ол коммунистік ел. Оның айтқаны баяғы компартияның айтқаны біздің совет заманындағы сияқты. Әрине. Егер сондай болатын болса, Қазақстан территориясынан өткен әрбір тонна жүк біздің елімізге қаржы қаражат қалдырып отырады, ақша қалдырып отырады деп есептейді. Бұл оның экономикалық жағынан тиімділігі. Екіншіден, Қазақстанның өзі де қазір мысалы көп жақты ғана емес, екі жақты да байланыстар орнатып отыр. Ол кісінің анау мультилатерализм деп айтып отырғандағы сөзі көп жақты байланыстар. Бұрын ол унилатерализм дейтін болған, бір мемлекеттің несі жағынан. Екі мемлекет болса билатерализм деген сияқты болып кетеді. Ал біз қазір соның бәр вариантын пайдалануымыз керек. Қазақстан мен Әзербайжанның арасындағы мұнай тасымалының өзі 4 миллионға дейін көтерді, 4 есе. Бұл ана Ресейге өсіңізді ма, бірнеше рет тоқтатып тастады ғой. Ана мынау сылтау еді. Ол Қазақстанның тауарын сыртқа шығаруға мүмкіндік беріп отыр. Және ал геосаяси жағдайдағы мына Шанхай саммитінің әсері неде деп отырсыз ғой. Оның әсерінің сезіле бастағанын мынадан байқауға болады. Мен осы кеше ғана Украинаның президенті Зеленскийдің бір мәлімдемесін оқыдым. Бұған дейін ол айтатын, Украина мен Ресейдің арасында қақтығыс мәселесін тек қана Евросоюздың деңгейінде, я болмаса Американың араласуымен ғана шешуге болады деп келді. Қытайда айтпайтын. Неге десең, Қытай ол анау Ресейге көмектесіп жатыр, бір қару жарақ беріп жатыр, я болмаса анау мұнайын алып жатыр деп айтатын. Осы жолы Зеленский Шанхай ынтымақтастығы ұйымында қабылданған қорытынды құжаттан кейін онымен танысып отыр, ол көріп отыр ол бәрін. Сол айтып отыр. Енді осындай посредник болуға Евросоюз, Америка және Қытай бола алады деген сөзді айтып отыр. Міне, ұйымның қабылдаған декларациясының мына біз бүгінгі өмірге тигізіп отырған пайдасы осындай. Нақты пайдасы дейсіз ғой, деп айтуға болады. Сондықтан бұл өзінің пайдасын әкеліп отыр. Бізге не керек? Бізге тыныштық керек Қазақстанда. Әрине. Тыныштық болатын болса, алдыға қарай даму болады, деп ойлаймын. Жақсы. Рахмет пікіріңізге. Енді осы саммиттен кейін түркі мемлекеттер басшыларының Әзербайжанда кездесуі өтті. Жалпы енді өзіңіз осы ұйымға байланысты, оның болашағына байланысты пікіріңізді айтсаңыз. Енді мына Әзербайжандағы саммит туралы айтқан кезде мен бір нәрсе есіме түсіп отыр. Сіз екеуміз енді оны былайша айтқан кезде 90 жылдан бері қарай саясаттың ішінде жүрсіз ғой, журналистиканы білесіз. Сол кездегі бір түркі халықтарының қабырғасын қайыстырған бір қиын оқиға болды. Мына Әзербайжанда Қарабақтағы оқиға. Тіпті Қазақстан екі ортаға былай мәмілегер болғысы келді. Соған барған біздің адамдардың қаза болғандары да бар ішінде деген сияқты. Енді қанымыз бір болғаннан кейін, түбі бір түркі тектес халық болғаннан кейін қынадай қырылып атқан кезде ана Ходжалинский трагедия деген сұмдық қой, енді балашаға үлкен кісі қарияларға дейін қырғынға ұшырап кетті ғой. Сол 30 жыл шеше алмаған мәселесін түркі елдерінің, түркі халықтарының одақтастығы арқасында, әсіресе Әзербайжан мен Түркияның одақтастығының арқасында Әзербайжан 44 күнде шешті. Шешіп, Қарабақты өзіне қайтарып алды. Сондықтан олар қуанышы қойнына сыймай, мынау түркі халықтарының басшыларын қайта-қайта өздерінің елдеріне шақырып атыр. Енді қазір бұрынғыдай емес, біз құр қол барып атқан жоқпыз. Біз жаңағы мұнай тасымалының өзі 4 есе өсті деп отырмыз. Контейнерлі жүк тасымалының өзі 3 есеге дейін өсейін деп отыр. Қазақстан анау азат болған жаңағы Шушаға Құрманғазы атындағы бір тамаша өнер мектебін салып беріп отыр.
Түркі, түбі бір түркінің баласы бір-бірімен жақын болса, сол жаман бола ма? Әрине, әрине. Ал енді тәуелсіздіктің 30 жылы кезінде біз осы мүмкіндікті жоғалтып алдық. Жоғалтып алған себебіміз мына түркі тілдес мемлекет басшыларының амбициясының жоғарылығына. Жеке амбициялар. Жеке амбициям жинап қойып. Кімнің саны көп, кімнің экономикасы мықты, кім бір-біріменен одақтас дегенді ойламай, солардың бәрі біріккен кезде, ол кезде түркі тілдес мемлекеттердің бүгінгі әлеуеті, интеграциясы, экономикалық, саяси әлде қайда дамып кетерет деп ойлаймын. Сондықтан мына Шушадағы, мына оқиғадан кейін Шушадағы саммитте мен бәрін бақылап отырдым. Біздің мемлекетіміздің басшысы үлкен бір мәселе көтерді. Үлкен тілдік модель деген сөзді айтты. Бұл 1926 жылғы Ахмет Байтұрсыновтың көтеріп келе жатқан мәселесі. Біз әртүрлі алфавитті пайдаланып кеттік. Тіліміз содан бір-біріне алшақтап кетті. Бір кездері бір-бірін оп-оңай түсінетін халықтар, біреу латиницада жүр, біреу жаңағы араб несінде болды, біраз уақытқа дейін бірамыз кириллицада жүрміз деген сияқты. Тіпті латиницаның өзінде жасалған әліпбидің өзі әртүрлі болып кетті. Әркім әртүрлі дыбысталады оқиды. Сондықтан мына большая языковая модель деген, үлкен тілдік модель деген идеяны көтеру, бұл өте орнықты идея, және мұның болашағы зор идея деп ойлаймын. Егер түркі тілдері осындай тілдік модель арқылы бірігетін болса, әліпби арқылы бірігетін болса, ар жағында оған экономика тартылатын болса, мәдениет тартылатын болса, Түрк сой дейтін үйіміз бар, Түрк па дейтін парламенттік ассамблеямыз бар, Түрк кеңесі дейтін үйімдарымыз бар. Осылар бірігетін болса, бұл жаман болмайды. Қазір жер бетінде 300 миллионға жоқ түрк тілдес ұлттар бар. Біздің уақытыңыз болса, тағы бір-екі минут айтайын. Мына біздің түркі халқының ең үлкен трагедиясы, 532 жылы Бумын қаған атақты Түрк қағанатының негізін салғаннан кейін ол өзі 2,5 жылдай өмір сүріп 8-ші ғасырдан бастап бір кездегі үлкен қағанат Қытайдың өзіне қауіп төндірген, бүкіл Орталық Азияны табанына салып ұстаған, анау Кавказдан бастап Алтайға дейінгі территорияда билік құрған Орхонға дейінгі мемлекет ыдырай бастады, ыдырай бастады, ыдырай бастады. Нәтижесінде 6 міне қайтадан ғана таптық қой жолымыз. Алты тәуелсіздік мемлекет құрылды. Ал енді Ресейдің өзінде отырған татар, башқұрт, якут, тува сияқты түркітілдес халықтар қаншама. Солардың барлығы, мына осылар бірігетін болса, олар да ақырында бірігіп келеді. Ресей, ол тек орыс тілді мемлекет емес, ол түркітілді мемлекет. Сондықтан бұл өте перспективасы бар зор тақырып деп ойлаймын. Жақсы, Мұхтар аға. Онда біздің хабарымызға қатысып, осы келелі сұхбат бергеніңіз үшін сізге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен, қадірменді ағайын, біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Эфирде тізгіндеген Еркін Байғабұлұлы, сау болыңыздар.